сәлеме топ, бұл инфо кизет арнасы. Геоданный қосылып тұрса не болады, сол жөнінде айтатын боламын. Мысалы менде геоданный қосылып тұр. Геоданный қосып қойып біз фотоға түсетін болсақ, кейбір адамдар біздің ВК-мызды немесе твиттерімізді біледі. Мысал ретінде көрсетейін, ол үшін Play Market-тен хеймпті жүктеп аламыз. Бұл қауіпсіздік ретінде түсіріп отырмын мен дейтін. Найти дегенде мысалы кез келген жерді жазамыз, шетелде де жазуға болады. Атырау Қазақстан дейтін болсам, геоданы қосып қойып фотоға түскен адамдарды мен көре аламын. Яғни 31 фото шықты, мынаны басатын болсам, сол фотолар ашылады. Және де ол ішінеміз, сол фотоға мен басатын болсам, сол адамның ВК-сы ашылады. Мысалға мен мынау да басам, Ақмаралдың ВК-сын көре аламын. Міне. Сондықтан да геоданыды өшіріп тастау керек. Жалғыз енді ВК емес, жаңа айтқандағыдай мына жерде твиттерде де қарауға болады. Міне твиттер, фликер. Және мына жер фильтрға кіретін болсақ, фильтрда мысалы бұның алдында түскен фотомен қарауға болады. Міне фильтр, сосын мысалы хэштегпен де қарауға болады. 28-і мен осы 29-ның аралығынан қарауға болады. Яғни окейді басамыз, мен сол кезде шығады мынау дейтін. Яғни мына фотоны басатын болсақ, міне осы шықты. Жайды мынаны басатын болсақ, мында да көруге болады. Міне жай мына жұлдызшан басатын болсақ, осы адамның фотосын сақтап қоюға болады, яғни ВК-сын қарау үшін, немесе осы адамды басқа біреуге жіберуге болады. Міне сондықтан да тағы да айтарым, геоданныйды өшіріп тастау керек, әйтпесе бізді адамдар осылай бақылайды.